Wildberries жайлы видеомуздун бир 10-чу выпускы чыгар. Жаңалык өтө көп Wildberries-те. Канча оборот экендир? Казыр мен айына таза бир 12 миллион теңге оборот жасап атырмын. Расходу 5 миллион теңге, таза пайдасы 7 миллион теңге. Далилдей аламыз ба? Смело. Өткөн рас орустар енді орустар деп айтпай қойсын, жамандамай қойын деп. Нан жеп отыр қой. Бірақ 3-5 доллармен олар әкеле алмайды. Сонда мынаны ал деп айтамыз, 3-5 доллармен әкеп береміз деп айтамыз. Сол затты әкеген кезінде сол зат өтеді. Бір сөз айтып кетейінші, негіз сала деп жүрсеңіздер, ең оңай сала негізі товар сату. Дайын товар сату. Қайырлы күн достар, есімім Ұлан Құрманғалиев. Бұл Сала Таңдау каналы, құрметті достар, құрметті көрермендер. Wildberries жайлы видеомыздың бір 10-шы выпускы шығар. Алматыдан 3-4-те, оның алдында Таубай бар, тағы да басқа. Енді бүгінгі видеоның шығу мақсатын айта кетейік. Жаңалық өте көп Wildberries-те. Алматы танисыздар, танымайтындар тағы танысып қойсаңыздар болады. Wildberries маманы эксперт, жалпы біздің YouTube каналының подписчигі болған кезінде, қазір біз YouTube-ты қарамайды, өйткені сала таңдады, сол саламен өсті, өнді. Қазір уақытта жалпы ауыз толтырып айтатын, нәтиже көрсетіп жүрген жігіттердің бірі. Именно Wildberries саласындағы эксперттердің ішінде деп айтсақ болады ғой. Номер 1. Номер 1 деп айта аламыз ба? Сен сияқты оборот жасайтындар бар ма? Бар, бірақ қасында бір 10 шақты. Бар. Қанша оборот қазір? Қазір мен айына таза бір 12 миллион теңге оборот жасап отырмын. Расходы 5 миллион теңге, таза пайдасы 7 миллион теңге. Дәлелдей аламыз ба? Смело. Мен қатты қадырмен көрсетіп кетеміз, өзіміз бір тексердік. Жалпы оқуға үйрену келіп отырсаңыздар, тағы да бір ашып сіздерге көрсетіп дәлелдеп беруге дайынсыз. Қанша товар саттың? Последний раз қараған кезде 35500 деді ау деймін. Жалпы товарды саттың? Иә. Бір жарым жылда сол. Бір жарым жылда 35500. Бәрі ресейге. Дарас. Россия, Белоруссия, Қазақстан. Қанша товар? Қой қанша товар? Қанша товар саттың 35500? Бір товар ма? Бірінші товар. А, асылым сататқан сол. Қазір біз кимнишаға кіріп кеттік қазір. Қазір кимнишада пайда өте көп. Күндіз заказдар қанша? Қазір уақытта. Күндіз заказдар бір күнде 100 ФБС-тің өзімен 100 бен 200 арасы түседі ғой. ФБО-да да солай 100-200 заказ сатылады. Күнде 100-200 заказ. Пайдасы қанша бір күн? Сол айтып отырмын ғой, где-то бір 40% расходы кетсе 60% пайда қалады. Тауардың бағасы қанша енді? Проценті түсіндіріп қой, бірақ бағасын білмей тұрмын. Мен мысалы футболканы 1000 теңге алатын болсам, енді ана где-то бір 2,5-ға сондай бағасын деп сатамын ғой, еще раз. Мысалы, иә. Иә. Тура сондай киімнен күнде 100-200-тік сатып отырсың. Иә. Енді қалдырып кетеміз, бірақ товарды не футболка киген артикулын көрсете алмаймыз, айта алмаймыз. Скоро көрсете беремін, сәл товарыңызға жасатып отырмын, детайда дайын болады уже, бренд жасатып отырмын уже. Енді бұл Wildberries-тің бір кішігірім бір несі бар, сен товарын не сатып отқанын үлкен конкуренттер көріп қалса, рынокқа кіріп кетуі мүмкін. Иә. Дұрыс па? Қазір мынандай ғой, қазір Wildberries-та қазір Алматы мен Барқалкымен істеп жүрген кісілер көп жамандайды да Wildberries-ті. Негізі ондай емес. Біз просто халықпен бірге алға қарай қозғалып отырған кісілер, мықтап отыр, менімен бірге тауып отырған кісілер. Енді бізге енді не қазір? Қазір карго көп ашылып кетті, карго көп ашылып кетті, қазір 5 доллардан 5 доллардан әкеп отыр. Біз 3-5 доллармен әкеп отырдық та қазір оның бағасын сындырып тастадық қазір. Каргомен келіп отқанның өзінен. Қалай? Біз екеуміз мысалы бірдей футболка алдырып отсақ, мен мысалы 1000 теңгеден екеуміз де бірдей Қытайдан алдырамыз бір жерден. Кетеміз ол 5 доллармен әкеп келеді, мен 3-5 доллармен әкеп келемін де, мен бүкіл Россияның бағасын сындырамын ғой. Өйткені рас орыстар, енді орыстар деп айтпай қойсын, жамандамай қойын, нан жеп отыр қой. Бірақ 3-5 доллармен олар әкеле алмайды. Біз 10 килограмнан жоғары газ әкеп. Қалай әкеп отырсың енді ана 3-5-пен? Кәдімгідей кәдімгі фурамен. Жол жасадың ба не істедің? Жол жасадық қой. Фура алдында. 2 ай бойы жол жасадық қой. Бардың ба? Мен барған жоқ, маған барып жол жасады, үлкен ағам барып. Барып жол жасап, 2 склад ашып келді. Киюдан біреу ашты, Үрімшіден бір склад ашып, 2 рабочийден отырғызып кетті. Алматыдан қанша склад ашты? Алматыдан да 2 склад аштық. Ол жақтағы складтар арендада да, бұл жақтағы складтар наличка сатып алдық 4-4 миллионнан. Қысқаша айтқан кезде өзіңде жаңалық көп. Wildberries-те жаңалық көп қысқасы. Иә. Регистрация қанша теңге болды қазір? Регистрация 60 мың теңге болды. Бұрын қанша болды? Бұрын 230 мың еді. ФБО? ФБО алдын бір товар коробка жіберу 6 мың теңге, 7 мың теңге сондай еді. Қазір тегін болды қазір ФБО жіберу. Қазір байсеркеге барасыздар, қазір байсерке барып товарыңызды өткізсеңіздер, қасапсыз деп айтады. Өздері қай жерге товар жетіспейді, мысалы Казань ба, Электросталь ма, немесе басқа Каледина ма, қай жерге жетіспейді, өздері алып кетеді ары қарай. Түсіндік. ФБО тегін болды. Салған 60 мың дегенге еще Wildberries рекламаға салып береді ақша. Яғни тегін десек болады уже. Иә, регистрация тегін десек болады. Өйткені 230 мың теңге өткенде ашқандардың барлығына 230 мың теңге рекламаға салып берді обратно. Қазір 60 мың салсаң 60 мың рекламаға салып береді. 60 мың рекламаға салып береді. Түсінікті болсын. Мысалы бір ай, екі ай рекламаға беруге болады ақша. Так, сала таңдап беру енді. Wildberries-те ең үлкен проблема
заказ түспей қалды. Заказ түспей қалудың негізгі проблемасы дұрыс емес зат салдың. Иә, біз шыны неше таңдау проблема емес. Ешқандай проблема емес. Келсін. Біз не зат салса да, мынаны ал деп айтамыз, үштебесі олармен әкеп береміз деп айтамыз. Сол затты әкеген кезінде сол зат өтеді. И сол әдісті іздеудің жолын үйретеміз. Төрт әдіс бар өз неше іздеудің. Прям дефицитіне. Біз мысалы дефицитіне шығар тауып үйретеміз да. Мысалы мына конкуренцияда 24 мың мысалы часотнес бар, 200-ақ конкурент бар мысалы результат. Соны сат деген сияқты мысалы мынандай нишаны сат деп мысалы жолдарын былай-былай іздейсің деп көрсетеміз. Полный есебін бере аласыңдар. Полный есеп. Келу мынанша болады, логистика мынанша болады, габаритін ұстап жазу. Пайдасы мынанша болады деп бәрін есептеп береміз. Вообще, істеген адам нәтижеге шығара аласыңдар ма? Бірге бір айтқан істесе болды. Бірге бір. 100% ба? Иә. Просто VIP пен стандартқа да екеуіне бірдей үйретеміз, неше іздеу барлығын. Бірақ мысалы, неше не стандарт пакеттен келгендер, мысалы, өздері нешесін мысалы, өздері үйретемін деп айтты. Осы әдіспен мен өзім іздеп жүрген әдіспен іздеп көрсетеді маған. Неше бола ма деген сияқты. Мен айтам, болады, болмайды. Мысалы, VIP пен келетін кісілер, мысалы, өзінде қалтасында 4-5 миллион теңге оборот бар кісілер, олар мысалы келеді де маған. Мен маған конкретно неше тауып бер? 2 миллион мен кесе дедім. 1 миллион мен дедім. 1 миллион мен 2 ниша мен прямо оны бірге бір спокойно ақтап алады ақшасын. Еш қандай қорықпай қойсын оны. Проблема жоқ. Проблема жоқ. Так, онлайн, офлайн. Бізде қазір офлайн қазір 200 теңге болып отыр қазір. Оны жеке отырып мен өзім үйретемін. Онлайн телевизормен қосып қойып, кәдімгі қолмен шығып тұр. Онлайн обучение қостық. Біз басында ғана регистрациясына бір-екі сабақтар көрсетіп қалай неше таңдау керек екен сондайлар. Иә, арқай. Иә, үш тікелей эфир болады да, арқай видеода ұсып беремін только. Онлайн бағасы? Онлайн бағасы 80 мың теңге. Офлайндікі? Офлайндікі 200 мың теңге, VIP-тар 500 мың теңге. Түсінікті, бағасы бұрынғы. Баға бұрынғы. Бізге оқып кеткен адамдардың барлығынан, кім бізден курс оқыды, барлығынан сұраңыз, ешкім реніші жоқ. Әліге дейін командада. Соңғы потокта осы алдыңғы видеодан бері кетті 30 адамдай келді ғой. Нәтиже қалай? Нәтиже бәрінде уже келгеннен бастап Қытайлар жақында келіп бастады уже. Заказдар бар ма? 4-5 заказ, 4-5 заказ түсіп жатыр уже. Күнде. Күнде. Тапсырыстар бар ма? 2-3 заказ, 4-5 заказ сөйтіп түсіп жатыр. Ешкім реніш жоқ. Штраф деген шықты ғой. Штраф деген нәрселерден негізі штрафтар өте көп вайберста. Негатив жазып жатқандар бар ғой штраф бойынша. Штраф бойынша негативтер өте көп, но штрафтың ақшасын қайтарып алудың да әдістері бар. Мен өзім бір 2 миллион 390 мың теңге өзімдікі дұрыс емес кезінде Шернауп оқып кетіп жаз деген кезде мен жазбай қойғанмын сол уақытым болмай кетті. Сол кезде 2 миллион 390 мың теңге штраф келген. Бірақ бір товарыма қателесіп штраф келіп қалды. 550 мың теңге. Соны дәлелдеп 4 айдың ішінде ақшамды қайтарып алдым. Жалпы штрафқа түспеуге бола ма? Конечно. Біз келген кезде міне точносын айтамыз. Міне оферта алдын ашып қоямыз да, жаз міне осыны. Мынандай-мынандай жол істесең, мынандай-мынандай штраф, мынандай-мынандай штраф, мынандай-мынандай штраф деп бәрін айтамыз. Штрафқа астаном адамдар дұрыс емес толтырғаннан болады, ә? Дұрыс емес істемегеннен. Мысалы, вайберсынан істеме дей ма? Мысалы, темекі сатпа дей ма? Темекі сататын болсаң, мысалы, темекінің однорасканың әшімесі, мен однораскан көрсетсем, өзім шегемін. Соны көрсетсем, бір күнде 450 мың адам дейді. Соған қызығатты кіріп кете береді. Ну, вайбер соған запрещенді қосып болғанда оны. Болдың сатуға болмайды. Соған қызығатты часотын үстін көреді де кіріп береді де, сөйтеді де 25 мың рубль штраф келді деп жылайды одайлар. Ол айтқанда істеме деген нәрсені істегеннен бар ғой. Сенде алмат ол шыны керек енді. Әрбір 2 ай сайын табысың, оборотың үлкейіп жатыр. Пайдаң жақсарып жатыр. Жа, өзің айтып отырсың енді алмат. Ол баста бізге жаңадан келген кезде шыны керек ғой. Біз бұрында да айтқанбыз, жаңада да айтқанбыз. Кәдімгі біздің көрермен ретінде келдік, кафеде кездестік, сала таңдап бердік, саласын таңдадық, жібердік. Одан таксовать етті, бүйтіп сөйтіп оқиғанды бәрі біледі деп ойлаймын. Енді көз алдымызда көтерілген жігіт та үй алды, көлік алды, екі склад алды, 17 участок сатып алды. 17 участок сатып алды. Жалпы дүниемен санасаң уже біраз зат жинады. Бірақ бәрі Wildberries-пен және қосымша курс сатумен ғой, екеуімен екі табыс көзі. Бірақ Wildberries-тің өзінде мысалы 7-8 миллион пайда шықты айына. Wildberries-тің курсынан негізі пайда аз түсіп маған, продажадан өте көп түсіп маған. Команда 7 миллион теңге айына 7 миллион теңге түсіп, таза пайда. 12 миллион теңге оборотына. Алматыда мен туған інім де оқыды, оның алдында айтқанмын, жанында жүр, командасында жүр, жалпы жас жігіттер өте көп, результаттар өте жақсы. Сондықтан енді бұрынғы видеоларды көріп шықсаңыздар болады, енді жігіттің істеп жатқан жұмысына, жалпы оқытып жатқанына, результатына. Шыны керек бізге де Wildberries бойынша көп адам видеоға шыққысы келеді, бірақ әркімді шығара бергім келмейді, өйткені біреу қадап кетуі мүмкін, біреу лақтырып кетуі мүмкін, біреу өз саласының маманы болмауы мүмкін. Сондықтан басында Таубай шығарып жүрдік, одан кейін міне Алматы келді. Олеке өздерің өсірдің, өзіміз осы жерге келдік, өстік, көтердік. Енді өзіміз шайық дегеннен кейін қазір Алматыны көрсетіп жүрміз. Өйткені шынымен практика жүзінде көз алдымызда дәлелдеген алты жігіттің бірі болғаннан кейін өзіміз былайша айтқан кезде сенімді жігіттің бірі деп айтамыз. Одан кейін өз інімді жібердім, танысымды жібердім. Бір сөз айтып кетейінші, негізі сала іздеп жүрсеңіздер, ең оңай сала негізі товар сату. Дайын товар сату. Wildberries-та дайын клиенттер бар. Товар қайда? Инстаграмымызда. Жоқ, осы Wildberries-ке кіру. Ең оңай
Бірінші салат, егер салат таңдап әлі ойланып жүрген кісілер болса, YouTube-та әлі талай кісілер болса, бірінші Wildberries бастаңыздар. Егер Wildberries-та егер істей алмасаңыздар, енді менің оқуымнан кейін істей алмасаңыздар, бизнес сіздікі емес, ренжімеңіздер, ақиқат сондай. Бірақ менен кейін барып істеп кетіп отқан кісілер өте көп. Білім дәрежесін мен өзім толықтай гарантия бере аламын, білім дәрежесін. Өз ауызға шайнап беремін ғой. Қытайдың жолын, Россияның жолын бәрін салып қойғанбыз біз. Нишанта таңдаудың әдісін үйретеміз, кәдімгі дефицит нишалар. Біздің оқып өткен бір оқушыдан сұрап алыңыздар, сұраңыздаршы. Алматының оқу дәрежесі қандай деп. Мен де Инстаграмда толып тұр, менде бәрі рахмет айтып, Алла разы болсын деп 1 миллион, 2 миллионға табысқа шыққандардың сообщениелері келеді неше түрлі. Мен аптасына 2 миллионға шықтым, 3 миллионға шықтым деген кісілер. Былай менде. Осы озып жетеді. Озып жетеді. Қысқа бүгін қысқаша айтқанда қысқаша видео осындай бір жаңалықтармен сіздерге бөлісіп кету. Алматының нөмірін қалдырамыз, егер курсқа жазыламыз сіздер онлайн, офлайн болсын. Жалпы көрсететін дүние өте көп. Бұрында да көрсеткенбіз, айтатын дүние де көп, бірақ оны мен айта беруге де қайта-қайта көрсете беруден ұят. Сотан енді Steam көрем, бір 200-300 мыңмен де кіруге болады дейді Алматы. Ары қарай уже үлкен результатқа шығам десе 500 мен 1 миллиондай ақша кетіп тұрсыз ба? 100 мың теңгемен замокпен де кірсеңіздер болатын. Түйме сатады. Түйме замокпен де әшейін замок бар емес пе? Енді бісміллә деп басын көрем деген адамдарға жалпы кез келген суммада кіруге болады. Steam деген адам ары қарай дәмін көріп жақсы болса, ақша салып, оборот өсіріп істеп кете аласыздар қысқаша кезде. Басқа айтып қосарымыз жоқ. Оқиын десеңіздер, мен номер хабарласыңыздар, звондаңыздар. Басқа бар ма айтар? Каргодан 3-5 доллардан төмен баға жоқ. Бізге келіңіздер, смело заказ беріңіздер, команда кіріңіздер. Барлық оқын ұмытсаңыз? Барлық оқын ұмытсаңыздар. 5 долларлықпен қазір, 5 доллармен алдырған өзі ұтылып қаласыздар қазір. Кімдікі арзан сол күніне 100, 200, 300, 400 сата береді ғой. Конкуренттерді сындырамыз ғой, 80 мың конкурентті, 100 мың сындырудың жолдарын бәрін үйретемін. Wildberries дамып жатыр ма? Wildberries бір күнде 10 миллион адам клиент кіріп жатыр қазір, 8 миллион бір күнде товар сатылып жатыр. Amazon деңгейіне бұйырса жетеді. Amazon деңгейіне келе жатыр. Санкция бітсе уже Amazon деңгейіне шығады уже Алла қаласа. Енді Озон дұрыс па? Мен аз көп сұрақ қояды. Озон дұрыс па? Каспи дұрыс па? Amazon дұрыс па? Wildberries дұрыс па деген. Осы сұрақты айтсам бола ма? Айтшы. Негізі Amazon-да бар емес пе? Клиент көп шынымен де, бірақ конкуренция да слишком көп. Клиент те көп, сізге конкуренция да көп. Каспида да ше, негізі демпинг жоқ. Каспида демпинг. Кімде мысалы кейін бір тиын төмен түседі, сол топқа шығады да ол жерде. А конкуренция саны ол жақта да көп та. Бірақ ол жақтан ақша тез түседі бір жақсы жері. А Amazon-да ай сайын бір 45 доллар ма сондай бір төлейтіні бар еще. Мысалы Озон-да да мен істеп көргенмін, мен оның полный обучениесін барлығын мен курс сатып алдым, өзім ақшамды аямаймын, неше түрлі курс сатып алғанмын. Харгонның ашу үшін мен 3 курс сатып алдым. 200-200 мыңнан 3 курс сатып алдым мен. 20 мың теңге емес, 200-200 мыңнан кәдімгі істеп жүрген кісілерді сатып алдым. Сөйтіп мысалы Озон-ның ішінде шынымен мысалы частотыңыз аз көрсеңіздер, MSAS кім біледі, Wildberries-та мысалы MSAS білетін адамдар. Клиенттердің саны өте аз. Wildberries-та мысалы футболканың өзі 5 миллион 600 мың адам іздеп жатыр. Бүгін дәл қазір 5 миллион 600 мың бір күнде іздеп жатыр. А конкуренцияны 80 мың. Біз мысалы 5 миллион 600 мың клиенттің мысалы хотя бір бір күнде мысалы 100 мыңын алып отырайықшы бағасындыр. Сосын бұл жерде оның өзі былай жетіп айтып кетейік. Алматы айтты деп футболка кіріп қадалып қалуларыңыз да мүмкін да. Иә, қандай футболка? Қадалмас үшін енді қайтадан курс оқу керек қой қысқасы. Өйткені футболкамды сатсаң заказ түседі. Түседі. Бірақ енді габаритін жаңағы дұрыс емес размерін бәрі кеми қылып возврат қойып кетуде мен. Қытайлармен де қалай именно қандай футболканы алдыру екен Қытаймен сөйлестіруді үйретеміз. Қытай боласыздар ғой короче. Қытайша сөйлесу бәрін үйретеміз. 1688 бізде основном жұмыс істейтініміз Пиндуо емес, Алибаба емес. Пиндуо, Алибаба дегендер ол қымбат негізі. Перекуптатка. Перекуптатка. Именно ең арзан 1688. 1688-інде мысалы көп не рекламаларда, YouTube-та айтады ғой, тікелей заводтан аласамыз, ондай нәрсе жоқ. 1688 мен заказ бергеннің өзіне арада бір посредник болады тоғыдан. Прямо заводпен контрактқа отырған біреу болады. Сол арқылы аласыздар сіздер. Біз мысалы өзіміз заводтан тікелей алу үшін біз бір фура алдыру керек, и то біздің тоғымыз болу керек, китайский тоғымыз. Ал айына, жылына 10 мың ен төлеп тұру керек біздің алу. Оның бәрін зерттеп шықтым. 2 ай бойы курс оқып, бәрін зерттедім, ол жатып алдым. Қысқасы номері қалдырамыз. Хабарласыңыздар. Бір-екі айда Қытайға барамын өзім тағы. Полный өзімнің ашқан кітапта өзім барып келемін соған алла қаласа. Бұйыртса номер қалдырдық, хабарласыңыздар, видеоны баса лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, достарыңызға таратуды ұмытпаңыздар. Аз ақшамен жалпы онлайн кәсіп бастаймын деген адамдар болса, баяғыдағыдай барқолыққа жүгіріп кетпей, уже футбол болса уже таза онлайн болды ғой. Иә қазір тегі болды. Футболын жіберіп қоясың болды. Бізде еще фулфилмент бар ғой, 120 теңгені орап жатыр қазір бір товарда. Ондай баға Алматыда жоқ уже. Қысқасы ең жақсы условияны жасап қойып қалдық. Бүкіл жағдай жасап қойғанбыз. Номер тұр, хабарласыңыздар. Ұнаса лайк басыңыздар, таратуды ұмытпаңыздар. Ұлан Құрманғалиев, Сағат Таңдау каналы. Сау, саламатта болыңыздар. Рахмет.